Алматы облысында қант өндірісі өркендеп келеді. Кейінгі 3 жылда аймақта қант қызылшасынан алынатын өнім көлемі 10 есеге артқан. Бұл Нұр Отан партиясы төрағасының бірінші орынбасары Мұхтар Құл-Мұхаметтің жетісулық фермерлермен өткен кездесу кезінде басты тақырыптардың біріне айналды. Сондай-ақ сапар барысында мемлекеттік бағдарламалардың орындалу барысы мен жұмыс сапасына баса назар аударылды. Өңірдегі тілшіміз әңгімелесін. Представьте, что значит прополоть этот гектар вручную под палящим солнцем. Не разгибая спины. Бұл кадрлар балалық шағымның аспаны фильмінен алынған. Қазақстанның болашақ президенті қызылша жинау үшін ата-анасына көмектесіп жүр. Ол үшін отбасына бір қап қант беріледі. Бұрын Алматы облысында тәтті түбірге деген ықылас ерекше болатын. Кейін қант зауыттары тоқтап қалған кезде қызылша өткізетін жер болмағандықтан бұл сала құлдырай бастады. Елбасының тапсырмасына орай қазір ол қайта жандануда. Кейінгі 3 жылда өнім көлемі 30 мыңнан 250 мың тоннаға дейін көтерілді. Хильниченко және К командиттік серіктестігінің көрсеткіші бәрінен биік. Бұл сапалы еуропалық тұқым мен мықты техниканың ең бастысы фермерлердің ерен еңбегінің арқасы. Все когда думали, что если он взял землю. Бәрі алғашқыда ойлайды. Жер алды ма, ол бай адам деп. Жоқ, олай емес. Жерден жақсы өнім алу үшін алдымен оған қаражат салу керек. Минералдық және органикалық тыңайтқыштармен байыту керек. Яғни оның құнарын арттыру керек. Біз осылай еткеннің арқасында жақсы өнім алып жүрміз. Мемлекеттің аграрлық саладағы басым бағыттарының бірі ауыл шаруашылық өнімдерін тереңдете қайта өңдеуді дамыту. Сондықтан Алматы облысы қант зауыттарын жаңғыртып жатыр. Оларды кеңейтіп, өндірісті қайта жарақтандыруға миллиард теңге қаражат салған. Мақсат таза қанттың жылдық көлемін 25 мың тоннаға жеткізу. Дегенмен мұның өзі барша қазақстандықтар сұранысының 5-ақ пайызын жабады. Дей тұрғанмен келешекке деген сенім үлкен. Қантқа деген сұраныс әр заманда болған және бола беретті. Оның үстіне қанттың бағасы жыл өткен сайын өсіп келе жатыр. Сондықтан Алматы облысында қант қызылшасын өсіру, оны өңдеу, бұл өңірге де пайдалы, осы өңірдегі фермерлерге де пайдалы, өңірдің ауыл шаруашылығын, экономикасын қарқынды дамытуға да өте көп септігін тигізеді деп есептейміз. Президент тапсырмасы жалғыз бұл емес. Мұхтар Құл-Мұхаммед Алматы облысында соның бір қатарындағы сапаға баса назар аударды. Нұр Отан партиясы төрағасының бірінші орынбасары нұрлы жол бағдарламасының орындалу барысымен танысты. Алматы Өскемен автомагистралінің кестеден кешеуілдеп келе жатқанын сынға алды. Талдықорған индустриалды аймағында болды. Мұнда тұқымды қайта өңдейтін зауыт салынуда. Ол республикадағы ең таңдаулы кәсіпорындардың бірі болмақ. Жалпы облыс көлемінде осы тақылеттес 6 өндірістік аймақ жасалады. Мұхтар Құл-Мұхаммед Талдықорғандағы қайта жаңартылған жастар саябағы мен Қаратал өзенінің жағасындағы демалыс аймағында да болды. Олар бүгінде қала тұрғындарының ең сүйікті орындарына айналған. Тілеуғабыл Мыңжасар, Қуаныш Түргенбаев, 24 KZ, Алматы облысынан.